Қайырлы күн, футбол сүйер қауым. RG компаниясы Астана қаласының корпоративтік кеңселер арасындағы шағын футболдан 2024 жылғы жазғы чемпионат ойындары 3-ші тур. Екінші өндірістік блок және Underdogs командасы арасындағы ойынды тамашалайтын боламыз. Өндірістік блок, екінші өндірістік блок бүгін жасылы жейдеде. Ал Underdogs командасы бүгін күлкін түсті жейдеде өнер көрсетеді. Бүгінгі ойында төрелік ететін төрешілер Асқар Саят және Кравченко Владимир. Дәл осындай төрешілік бригада бүгінгі ойында қазылық жасайды. Соққы, мінекей ойламаған жерден соққы жасалды. Ерболдың орындауында тамаша соққы. Ойын алғашқы минуттардан бастап өте шиеленісті басталды десек те болады. Кезекті соққы, мінекей. Құрметті көрермендер, әдеттегідей команда құрамымен таныс болатын болсақ, бүгінгі алаң қожайындары екінші өндірістік блок командасы. Жасыл жейдеде келесі құрамда өнер көрсетеді. 14-ші номері Бектемір Қуаныш, 15-ші номері Жахин Расул, 17-ші номері Тәженов Акбар, 22-ші номері Төремұрат Шыңғыс, 2-ші номері Ким Павел, Бақытжан Ануар, 13-ші номері Зулхарнай Айдар, Иванов Кирилл, Шудабай Ербол, 23-ші номерде, 21-ші номер Құрманғалиев Рустам, 8-ші номерде Қожабергенов Әділхан, 1-ші номерде Ибраев Асқар. Осындай құрамда бүгінгі көрсетеді. Ал Underdogs командасы 6-ші номерде Темірлан, 27-ші номерде Санжар, Әлібек, 3-ші номерде Ақтан, 1-ші номерде Абылайхан, Нұрсұлтан. Сияқты осындай құрамда бүгін Underdogs командасы өнер көрсетеді. Орталық алаңдағы мінекей талас. Енді осы турнир барысындағы командалардың ойындарына бір шолу жасап өтсек. Екінші өндірістік блок бірінші турда бірінші өндірістік блоктан 8-0 есебімен ойсырай ұтылған болатын. Бірақ екінші турда естерін жинап, азулы бірінші коммерциялық орталықты 2-0 есебімен ұтқан болатын. Екі турдың қорытындысы бойынша қоржында қазір 3 ұпай. Ал Underdogs командасы бірінші турда BTS United командасына 4-1 есемен жол берсе, ал екінші турда Атлетик командасына 1-0 есемен жеңілген болатын. Сондықтан қазір құрметті көрермендер, екі команда ішінде 3 ұпайға талас. Әрбір ұпай өте маңызды бұл командалар үшін. Сондықтан өте тартысты ойын өрнегін күтеміз деген сенімдемін. Пас. Бұрыштам адобы қазір Underdogs командасы орындайды. Екінші турда екінші өндірістік блок тамаша ойын өрнегін көрсеткен. Осы турнирдан бірден бір басты фавориттерін бірі бірінші коммерциялық орталықпен тамаша ойын өрнегін көрсетіп 2-0 есебімен ұтқан болатын.
ойынын соңғы минуттарында 22 және 24 минуттарда 2 жауапсыз гол соққан болатын. Екінші өндірістік блок командасы атап айтсақ Бақытжан Ануар және Шудабай Ербол 2 жауапсыз гол соғып командасына осы турнирдағы алғашқы 3 ұпайды сыйлаған болатын. Санжардың пасы бұл жерде Underdogs командасының тамаша мүмкіндік болған. Ал Underdogs командасы өткен турда Атлетик командасымен өте тартысты ойын болған болатын. Бұл жерде Санжардың кезекті пасын айтуға болады. Андердокс командасының үздік сұрмергендерінің бірі тамаша пас жасаған, бірақ командаластары үлгермеді. Жаңа ойын жалғастырса, Андердокс командасы Атлетик командасымен кездесіп, екінші турда өте тартысты ойын болып, соңғы минутта, соңғы секундтарында Атлетик командасы гол салып, өздерінің үш ұпайларын еншілеген болатын. Әйтпесе сол ойында Underdogs командасы Атлетик командасымен терезесі тең ойын өрнегін көрсеткен болатын. Сондықтан қазір екі команда үшінде өте тартысты ойын болатын анық. Бұл жерде ойын тәртіп бұзылған тәрізді. Я 23-ші номердағы Ербол, Шудабай Ербол ойын тәртіп бұзылды деп есептейді. Шудабай Ербол 23-ші номердағы екінші өндірістік блоктың маңызды ойыншыларының бірі. Яғни допты тартып алуда өте жақсы өнер көрсетеді және өте мығым соққысы бар екенін көрдік. Командалы лидерлердің бірі. Underdogs командасының мінекей. Допты тартып алды Underdogs командасының ойыншылары, бірақ қайтадан доп өндірістік блокта, міне пас беруде тағы қателік, екі бірдей пас өткен жоқ. Соққы. Қазір алма кезек шабуылдар жасауда, оқа үлгерем екен. Underdogs командасы бұл жерде сенімді ойын ойнауда. Пас, тамаша пас өтті, бірақ бұл жерде допты қабылдауда қателік танытты Underdogs командасының шабуылшылары. Пас берді, тағы да қателік. Құрметті көрермендер, бұл ойында ойын өте жылдам динамикада өтіп жатқандықтан қателіктерге көп бой алдыруда екі команда да.
Underdogs командасының қақпашысы өз командасының шабуылын бастапуға ниетті болған. Соққы, өте тамаша соққы бұл ойындағы қақпа маңдайшасына тиді. Енді қарымта шабуылы. Соққы. Иә, құрметті көрерменде, бір сәтте екі команда қақпасына да тамаша соққы болды. Иә, осы ойындағы алғашқы. Өте қауіпті сәт. Underdogs командасының қақпасының маңдайшасына тиіп кетті доп. Пас. Пас жеткен жоқ. Иә, ойында шабуылдар өте көп, екі тарапта кезек-кезек шабуылдар жасалуда, бірақ қазірге қақпаның кілтін табалар емес. Әуелі тастырған пас. Соққы. Иә, құрметті көрермендер, екінші өндірістік блок және Underdogs командасы арасындағы ойын аяқталды. Ойынның бірінші кезеңі аяқталды. Есеп ашылған жоқ. Есеп 0-0. Құрметті көрермендер, екінші өндірістік блок және Underdogs командасы арасындағы ойынның екінші кезеңі саналы сәттерден кейін басталады. Бірінші кезең қорытындысы бойынша есеп ашылған жоқ. Есеп 0-0. Иә, бірінші кезеңде екі команда қақпасына да жойқын соққылар және мүмкіндіктер болды. Есепті ашатындай. Бір эпизодта Underdogs командасының қақпасын маңдайшасына тисе бір мүмкіндік. Қалған сәттерде екі команда қақпашылары өте сенімді ойын өрнегін көрсетуде. Дегенмен ойында мүмкіндіктер өте көп. Ойын динамикасы өте жылдам. Тамашалайық. Иә, екі команда үшін де үш ұпайға иемденіп осы ойын өте маңызды. Сан Жабнеки өте білді. Міне пас берді. Азан қателік. Енді өндірістік блоктың шабуылы. Санжар мінекей қарымды шабыл. Соққы жасады. Соққы. Тамаша соққы, бірақ бұрыштама дау болу керек бұл сәтте. Иә, бұрыштама дау ба.
кезекті бір штама добы. Бұл жерде сәл қадел жасауға шақ қалған, бірақ тамаша өте білді, алдыға қарап пас жасауға болады. Санжар тек қана шабуылдаған емес, қорғаныста да қазір жұмыс істеуде. Өндірістік блок қазір командасы тамаша мүмкіндігі бар. Пас! Және гол! Есеп 1-0, құрметті көрермендер. Екінші өндірістік блок есеп ашты. Бұл жерде допты ойыны қосқан болатын. Бектемір Қуаныш есепті ашты. Бұл ойындағы бұл негізі пас сияқты көрінген бізге, бірақ үлгерді. Бұл жерде гол салған эпизодта негізі пас сияқты көрінген, бірақ Underdogs командасының қорғанысы мен қақпашылар бір-бірін түсінбей қалған тәрізді. Сөйтіп есеп ашылды. Қазір міне жаңа гол салған нүктеден қайтадан допты ойынға қосады. Соққы! Тағы да қауіпті соққы бұл жерде. Қақпадан сәл ғана қиыс кетті. Underdogs командасы енді қалай шабуыл қайтарады екен. Бар үміт енді Санжарда, мінекі Санжар. Доп өтті, мінекей соққы. Рустамның бұл ойындағы кезекті соққысы, бірақ қақпашы өз орнында. Енді Underdogs командасы есепті теңестіруге қалпын көрмек. Ойын тәрді бұзылды, бұл жерде. Бектемиров Қуанышбек допта, команда капитаны, өткен чемпионаттан үздік сұрмергені. Underdogs командасының мінекі шабуылы. Санжарға бергеу ол бұл жерде. Ойын тәртібі бұл жерде өрескел бұзылған тәрізді. Құрметті көрермендер, ойыншыларға барынша сақ ойнауға шақырамыз. Есепті теңестіретін тамаша мүмкіндік қазір Underdogs командасы ойыншыларында. Соққы, тосқауыл. Әуір тасырған пас. Төремұрат Шыңғыс бұл эпизодта сауатты ойнады. Допты шығарып жерді. Мінекей мүмкіндік. Есепті теңестіретін мүмкіндік болған бұл жерде қарбаласқан сәтте. Бора, бора! Айнаку, айнаку! Амар, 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 амар!
Жолдобай Ербол қазір доп тойынға қосады. Соққы. Доп. Пас берге болады. Пас мен соққы. Соққы өткен жоқ бұл жерде. Павелдің соққысы. Доп ақпарда, мінекі пас беруге болады. Қуанышбек пасты өткізді, е. Доп тартып алды, қарымта шабуыл. Бұл жерде бірден соққы жасады. Андерзов командасы ойыншысы. Бірақ бірнеше жолдар болған. Шабуылды ары қарай өрбітетіндей, бірақ соққы жасауды жөн көрді. Доп. Екінші өндіріс бұл командасына қалу тиіс. Е, қалды солай. Доп Ерболда. Ерболдың. Ойын тәртібі бұзылды. Я айып соққысы бұл жерде. Соққы! Тамаша соққы бұл жерде. Қарымта шабуыл жасау мүмкіндігі бар қазір Андердог командасында. Доп тартып алды, Ербол үлгере ме екен? Доп қақпашы. Доп қақпашы үлгерді. Пас соққы жасай ме екен? Соққы! Соққы тамаша болған, бірақ сәл ғана дәлдік жетіспеді. Я команда қақпашысы аспайды. Әуелет асырған пас. Бұл жерде бұрыштама добы болу керек. Я бұрыштама добы қазір. Екінші өндірістік бұл командасы орындайды. Енді барлық құрамен қазір Андердогс командасы шабуыл жасауға тырысады. Доп екінші өндірістік блокта. Пас, бұл жерде Ербол допты қабылдауда қателік танытты. Я, құрметті көрерменде, сонымен ойын аяқталды. Екінші өндірістік блок Андердогс командасын 1-0 есебімен ұтып, осы турнирдағы 6-шы ұпайына қол жеткізді. Назарларыңызға рахмет, құрметті көрермендер, келесі жүздескенше. Вот, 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 вот